Ұлпан бағдарламасы. Қымбатты көрермендер, экранға жақындаңыздар. Әсіресе кітап сүйер қауым, себебі бізде кәдімгіде қызық әңгіме болайын деп тұр. Студиямызға жаста болса бас болып жүрген жазушылар келіп отыр. Әлішер Рахат және Берікбол Батан. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң, қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Көп-көп рахмет, жақсы көңіл күйіміз. Енді өздеріңіздің туындыларыңызбен келіпсіздер. Бірінші осыдан бастасақ, қандай кітаптар? Бұл сіздің жазған кітабыңыз. Иә. Yeah. Махаббатым констант. Жанры? Жанры махаббат романы. Young adult деп аталады. Жастар әдебиеті. Жастар әдебиеті. Тамаша. Ал сіздікі? Сіздер шамал тақырып андай, қалай айтсам, интрига туғызатын тақырып екен. Өліктердің уысында ериді. Магиялық реализм дейді. Сонда қалай бұл жанры? Жанры сол магиялық реализм, иә, ішінде мистикалық, шытырман оқиғаларға толы. Кейіпкерлерінің аты мүлдем басқа аттар. Бүкіл мекен барлығы ойдан құралған. Тамаша. Енді қымбатты көрермендер, бұл жігіттердің кітаптары былтырдан бастап сатылымда. Қазіргі таңда, қателеспесем, өздеріңізде айтып отырсыздар, 2000 данадай сатылды, иә? 2000 данадай сатылды. Енді неліктен, қалай айтсақ болады, кітапты енді бізде қазір көптеген жеке кітап сататын дүкендер бар, сол жерде қазақ кітаптары өте аз. Расымен де. Қазақстандық, бірақ орыс тілді кітаптар бар, ал қазақ тілді кітаптар өте аз. Сіздер неліктен деп ойлайсыздар? Мысалы, сіздер енді өздеріңізді кітаптарыңызды сатып бастаған жанр ретінде сіздерден сұрайын. Себебі қазір біздің баспалар авторлармен дұрыс жұмыс жасамайды деп санаймын. Себебі олар тендер арқылы заказ алады, оның бәрін шығарғаннан кейін оларды дүкендерге емес, кітапханаларға және ауыл-ауылдағы кітапханаларға таратып тастайды и оның жарнамасын жасамайды. Ал кітап дүкендерінде қазір ресейден келген көбінесе ресейдің баспаларының кітаптары тұрады және орыс тілінде көбірек. Себебі қазіргі біздің кітап нарығымыздағы көп бір 60-70% шамамен ресейлік баспалар ұстап отыр. Олардың бәрі орыс тілінде шығарады және тіпті Қазақстандағы Мураками сияқты, Памук сияқты үлкен жазушылардың кітаптары орыс тілінде Қазақстанда 20-30 мың тиражбен таралады. Ал біздің қазақ тілінде кітаптар бір бұрышта сүмірейіп тұрады, себебі біз сатылымға көп көңіл бөлмей отырмыз. Жасырын емес, расында. Жасырын емес. Барлығы көріп жүрмін мен оны. Иә. Бізде әрі 5 мың тиражға көп әлі жеткен жоқ. Тәуелсіздік алғалы бері бізде тіптен 30 мың тиражға барған кітап бар ма екен, сатылымға жоқ па екен белгісіз. Әрі бестселлер болған тәуелсіздік алғалы бері. Ал енді оның алдында жаңағы кеңес одағы болды, ол кезде жүйе басқаша болды. Бірақ капитализмге біз әлі үйренісе алмай отырмыз. Және біздің басты мақсатымыз оқырмандарды кітап сатып алуға үйрету, және кітапты оқырмандарға сатуды үйрету. Сатуды үйрену, кітап менеджері болу, кітап әдеби агенттіктер ашу. Жалпы жоспарларымыз сондай. Әдебиетшілер өз күндерін өздері көруге талпынса екен деген. Яғни жылда үкіметтен ақша алу арқылы емес, өздерінің кітаптарын өздері сатып және жарнамалап, оның баспалармен бірге келісімшартқа отырып, сондай мәселелерді алдағы уақытта, алдағы бір бәлкім 5 жылдықта орналасып қалар, жүйеге келіп қалар деп ойлаймыз. Яғни сіздердің ойларыңызша, бұл бірінші кезекте үкіметтің кәдімгідей қомақты қаржы бөлуі және қаржы алған түрлі баспалар жарнама жасамауында болып тұр бұл жерде. Мәселе тек ода ғана емес. Үкіметтің алып алыс берісте емес. Мәселе ол кітаптардың барлығы бізде қазір көркем әдеби кітаптардан көрі бұрынғы біздің кеңестік әдебиеттің қайта басылып шығуы, олар меніңше кез келген қазақ ауылдарлық өңірлердің бәрінде бар деп ойлаймын. Тарихи кітаптар үкіметпен бірігіп жаңағындай қаржыға шығаратын кітаптарда көркем әдеби кітаптар өз басымыз көрмедік. Бұл жерде әр автор меніңше нарықтық әдебиетті жеке ешкімге тәуелсіз жеке өзі шығару керек деп ойлаймыз. Сол кезде ғана қазақ әдебиетінің көркем әдебиетінің нарығы қалыптасады. Ол үшін мен ойымша қазір оқырман жоқ немесе кітап шықпай жатыр деген сөз емес. Бар, неше түрлі кітаптар шығып жатыр, бірақ олардың жоспарлары болады нақты. Олар барлық жаңағы Әлішердің сөзінде айта кетті ғой, әр өңірлерге таратылады.
ол ашық нарыққа шығып үлгермейді да. Себебі оған тағы бір мәселе, бізде кітап сататын дүкендердің барлығы жекеменшік қой. Сол мәселеден, сол жақтан да бір кедергілер болуы мүмкін. Ортақ сет жоқ. Дистрибьютор байланыс жоқ та. Ал біздің қалайтын нәрсеміз, жеке оқырмандар қазір бар. Кез келген кітаптарды қазір іздеп жүріп оқитын жастар бар, Құдайға шүкір. Енді авторлардың тарапынан көркем әдеби неше түрлі қазір дамымай қалған, біздегі керек жанрлар сұранысқа ие болып тұрған детектив жанры болсын, жаңа фэнтези жанры болсын, махаббат жаңа романы болсын, көбею керек, шығу керек. Сонда ғана нарық қалыптасады, нарық қалыптасқаннан кейін оның сапасы бір-бірінен аса түседі деп ойлаймын. Сөйтіп-сөйтіп бұлар асықпай рет-ретімен келетін процесті. Бұл жерде маркетингті де дамыту керек қой. Мысалы, сүйікті авторларының бірі ол Дэн Браун. Дэн Браунның ең соңғы кітабы «Происхождение». Ол кітапты шығуын мен бір жыл бұрын білдім. Бір жыл бұрын ол кәдімгідей аңдатпасын жасап, алдын ала осындай болады, осындай болады, жалғасу Роберт Лэнгдонның осындай басынан өтетін оқиға деп жалғастырып, бір жыл бойы мен сол кітапты күттім расымен де. Бір жыл іздеп шыққаннан кейін жүгіріп екінші немесе үшінші күн барып сатып алдым. Неліктен осындай жоқ бізде осындай дүние? Бұндайды қалыптастыру үшін, бұндай маркетингтік жүйені қалыптастыру үшін не істеу керек біздің авторларға? Бізге кітап маркетологтар, кітап маркетинг жоспарын жасайтын адамдар керек шығар деп ойлаймын. Бұны, яғни автордың бәрі бұның бәрін жасай алады дегенге енді өз басым сенбеймін, өйткені автордың оған қол тимейді. Дұрыс айтасың, ол жазады ғой. Бірақ енді алдағы уақытта осы біртіндеп қалыптасатын шығар деген ойымыз бар. Яғни қазір көбінесе оқырмандар қазақ тілді кітап оқитындардың көбісі филология факультеті мен журналистика факультетінің оқырмандары әзірге. Бірақ біртіндеп ол кеңейіп жатыр. Яғни олардың бәрі қазақ тілінде кітап сатып алуға дайын болған кезде сонда маркетологтар мықты, жаңағы таргетологтар шығатын шығар деген ойымыз бар. Ал енді жалпы былай осы жерде шамалы бір қиялдап көрейік, жүйе қандай болу керек? Мысалы автор жаңа бір кітап шығарды, кітабы керемет, қызық, одан кейін ол не істеу керек? Осы туралы айтып. Менің ойымша әдеби агент болу керек. Жаңағы әдеби агенттің жұмысының құрылымына жаңағы маркетология, одан кейін баспалармен тығыз байланыста болатын болса, баспалардың барлығы бірігіп жұмыс істейтін болса, олар идеяға, жаңашыл идея іздей бастайды да. Егер автордың идеясы жаңа, өтімді болатын барлығын әдеби негізі агенттің жұмысы, ол ертең сатылады ма, өтеді ма, бүкіл оқырмандарды анализ жасайды. Сондай адам болатын болса, онда авторларға мен ойлаймын жақсы шығармалар туындайтын еді. Себебі қазіргі таңда, дәл қазіргі уақытта авторға жазу ғана мәселе емес та. Ол жазып процесс басында оның сатылымы жайында, оның келісімі жайында, оқырмандар жайында бүкіл процесс бір адамның басына түсіп жатыр да. Ал солардың әрқайсысын жеке өзінің адамдары болса, әдеби агенттіктер ма, солай болатын болса, әркім өз жұмысымен айналысса, онда сапа өсетін еді. Енді бір жағынан дәл қазір осындай жеке кітаптарды авторлар сатылымға шығаратын болса, осындай күйде бәсекелестік аз ғой дәл қазір. Өте аз. Расымен де. Енді қазір мысалы біздің қазақстандық соңғы кезде көптеген журналистер болсын, бизнесмендер болсын, түрлі коучтар бар. Нон-фикшн жанрында көптеген кітаптар шығып жатыр. Олардың сатылымы туралы не айтасыз? Мысалы кәдімгідей өтіп жатқан кітаптар бар арасында. Олардың сатылымдары және олар туралы жақсы пікірде, себебі олардың бәрі оқырмандар қалыптастырады. Мысалы, Қуаныш Омарбайдың екінші болма кітабы 145 мың тиражбен Қазақстанда тарады. Бұл үлкен жоба және үлкен нәтиже деп санаймын, успех деп санаймын, яғни жетістік үлкен. Және бұл болашақта оқырмандар қалыптастырады, болашақта олар қазақ тілінде сондай кітаптар сатуға дайын болады. Біртіндеп қазақ тіліндегі оқырмандар көбейе бастайды. Яғни біз Қазақстанда 19 миллион адам халық болатын болсақ, соның кемінде 10% или 7% кітап оқитын болса, 7%. Бұл Қазақстандағы үлкен кітап нарығын қалыптастыратын еді. Ал кітаптар қымбат емес пе? Сатылымға шығатын кітаптар? Жоқ, қымбат емес деп санаймын. Себебі олар орта среднестатистический адам дейді ғой, күнделікті орта есеппен алған кезде оның тамаққа жұмсайтын ақшасымен
кітапқа жұмсайтын ақшасы тең болу керек деп санаймыз. Түсінікті. Иә, әр нәрсе арзан болған сайын оның бағасы кете береді. Түсінікті. Енді жігіттер, керемет бастама, менің ойымша. Расымен де әрбір автордың осындай әдеби агенті болса, промоутері болса, продюсері болса, бір сөзбен айтқанда, аудармашысы болса. Иә, расымен де біздегі кітап нарығы дамиды деген ойдамыз, сенімдеміз. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Осындай керемет бастама. Қымбатты көрермендер, жеке жігіттердің жеке инстаграмдағы әлеуметтік желідегі парақшаларына жазылып, осы бағыттағы жұмыстарды қадағалап отырсаңыздар да болады. Бүгін бізде студияда қонақта болған Әлішер Рахат және Берікбол Батан.